Ұлттық құраманың бас бапкері әлем біріншілігінің алдында нәтижелі оқу-жаттығу жиынын өткізіп, байрақты бәсекеге жоспар құрды. Тәжірибелі маман осымен екінші рет ұлттық құраманың тізгінін ұстап отыр. Бапкердің діттеген мақсаты орындалып, қазақ былғары қолғап шеберлерінің айы оңынан туды. Финалға жолдама алған төрт шәкірті әлем чемпионы атанса, бірі күміс жүлдегер. Бұл бірінші және соңғы жетістік емес. Алда аздаған демалыстан кейін лицензиялық турнирге дайындық басталады, дейді Мырзағали Айтжанов. Бақ пен бақ қатар шапқанда ғана үлкен жетістікке. Бұл жолы Аллаға шүкір жолымыз болды. Бір жағынан бабымыз келіп тұр. Одан бөлек біздің еліміздің президентінен бастап спортқа, соның ішінде боксқа өте үлкен көңіл бөлініп жатыр.